Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған Аңса каналы. Бүгін бізде ауылдағы мынандай ауылдағы өмірдің бесінші сериясын жалғастыратын боламын. Лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыз және комменттеріңізді жазыңыздар. Онда видеомызға кеттік. Ой, выживание тұра берсін. Видео сразу лайк басып кетіңіз. 20 лайкқа жетсе, келесі алтыншы бөлімін түсіретін болып. 20 ма, 10 ба, 30 ба, 40 ба лайкқа жетсе, келесі видеоны шығаратын боламын. Міне, қараңыздар, міне, Ансар KZ деп тұр. Оны мен соқтым, бұл мирді де мен соқтым, өзіңіз көргендей. Бірақ видеоны бастамай жатқанда соқтым өзім. Міне, Ансар KZ. Ал мына үйімде не бар десеңіздер, үйге кіріп көрейік қазір. Лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер. Мына жақта, конечно, бұл жақта алма жей аламыз. Бірақ мына тамақтарды алайық та. Бұндай емес, мен алтын алманы алғым келіп тұр. Ой, ет емес, алтын алма. Мынау бот алдық. Мына мына менің үйім, мына кровать, мынау холодильник. Ал мынау болса екінші этажда свет бар. Мынау не десеңіздер, свет. Мына жақта анау мусор. Не лақтырсам болады, не лақтырайын? Мынау гүлді лақтырып көрейін. Лақтырылына ма, сіздер көру үшін. Қазір мынау бір латтымды алып лақтырып кетпесе екен, әйтпесе жаман болады. Міне, көрдіңіздер ме, лақтырылып кетті. Кешіріңіздер, ойын шығып кетті. Қазір кірейік. Ойын шығып кетті. Бірінші рет шығып отырмын да. Кеттік. Лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер және комменттеріңізді жазыңыздар. Мен қандай скин таңдап алайын? Қандай скин? Бүкіл алынып менде. Мен қазір, тоқтай тұрыңыздар, менде мынау полиция, мына таңдайық. Бұның версиясы 1.1.5. Міне, техника и механизмы. Бүкіл мындай елдегі қазіргі мир ол механизмнен тұрады. Бүкіл механизмнан. Ой, мынау қайтадан лақтырып кетіп жатыр ғой, қалай істеу мүмкін? Қайтадан лақтырып көрейік. Бұл лақтырылды. Ал мынау не десеңіздер, бұл емес, бұл әшейін жасалынған. Мынау не десеңіздер, мына су, джакузи. Өзім соқтым бүкіл, ешкімге қаламай. Лағатай қалаң болып кетті. Мына қалаңыздар, бір кнопка басамын, рычагты. Ол не болады дейсіздер? Міне, ештеңе болған жоқ, жай ғана суда алып тастадым. Мына Ансар. Бұл мир ұнаса, менің жасағандарым, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп және колокольчикті басыңыздар. Бірінші үйімізге барайық та, светті қосып қояйық, әйтпесе криперлер, зомбилер, скелеттер көріп қоя берсін. Мына қай жаққа қояйын? А, мына өз орнына қояйын. Міне, осылай тұрған негізі. Онда кеттік, ұйықтайық. Ешкім келген жоқ. Зомби. Тоқтай тұрыңыздар. Зомби. Кіргізейін ба, достар, кіргізейік. Ай, ай, бұғи, вот. Лава. Біз тамағымызды жеп алайық, бұндай емес, мынандай. Е, осындай. Вот, цвет жаба берсін, жанып. О, клипер, ё-моё. Ой, ё-моё. Ай, бой. Мә, не істеймін енді? Мына алмазбен жаба салайын одан да. Менде алмаз бар ғой. Ой, қолданбай ақ қой, айтпа. Лайк, смело лайк басыңыздар. Мен бірінші, о, эндерменге қараймыз. Тез, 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 тез болса, қаяққа, қаяққа болсын, ей, қайдан? Қайдан эндермен? Міне қалаймын. Қалай, қалай, қалай. Алмазым ешпен өлтірім. Қаяқтан шығатынын білмей. О, жемчуг края. Міне мен қалай жазды десеңіздер, алмазный мен. Міне қараңыздар, аны осылай. Н, С, А, сосын Ансар, KZ деп тұрады. Жазып қойдым өзім. Бұл ешқандай мод емес, оп оңай бұның бәрі. Бірақ бойым әрең жүрді, бірақ қалғандары оңай. Ағаштарды мен өсірдім. Әйтпесе ештеңе жоқ еді негізі. Мынау негізі, кеше жаңбыр жауған, түнде ма, видео бастамай тұрғанда сол кезде су толып кетіпті. Толмаған негізі, құймаған, жаңбырмен құйылған шығар. Одан джакузиге күшті болып түсіп алайық. Киімімізді шешіп аламыз. Өзіміз киім шешіп. Есікті жабайық, енді шомылайық. О, рахат-ай, жып-жылы су. Мына жаққа қарап отырамыз. Шу. Бұны қалай жасадыңыз десеңіздер, келесі серияда көрсететін боламын. Ол үшін 50 лайк, 50 подписчикке жеткізіп тастайық мені. Өзі аз-ақ қалды, 5-ақ подписчик, 5 подписчикті толтырып тастайын, толтырып тастайық. Достарыңызға да айтыңыздар, арнама тіркеліп, лайк бассын, коммент жазып кетсін. Бүгінгі серия осы. Келесі серияны тез-тез шықсын десеңіздер, лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыз. Және колокольчикті басып, комментарий жазып кетіңіз. Бүгінгі болған мен Аңсар Кейзет каналы. Сәттілік.